Урал қаласындағы нөмірі 31-ші мектеп сүріліп, орна жаңасы салынады. Сондай-ақ сол аумақтағы апатты үйлердің орнында су жаңа баспаналар басады. Аталған нысандармен бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиев пен Нұротан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек танысты. Олар тұрғындармен кездесіп, көшу қоныстануға қатысты сұрақтарына жауап қатты. 1961 жылы салынған орта мектеп бүгінде әбден азып тозған, іргетасы үгітілген, қабырғасы қақыраған, едені мен төбесі қырық жамау. Кем-кетікті мұғалімдер шама шарқынша жөндегенмен нәтиже жоқтың қасы. Әрі жыл сайын оқушы саны да артып келеді. 350 орынға лайықталған оқу шағында қазір 400 бала білім алады. Оқу кабинеттеріміз аз, жетіспейді. Енді актовый зал жоқ. Өзіміз екінші этажға, екінші қабатта өткіземіз бүкіл шараларымызды. Я коридорда. А кто спортзал у нас бар? Брак кішкентай және күрделі жөндеу керек. Ғали Есқалиев пен Бауыржан Байбекке жаңа мектептің жобасы таныстырылды. 14 айға жоспарланған құрылыстың құны 1,6 миллиард теңге. Осы аумақта тұрғын үй құрылысы қарқын алмақ. Сондықтан бала санының өсімі де ескерілген. Мәселен, мектептің сыйымдылығы 400 орын болғанымен, екі ауысымда 800 бала оқуға мүмкіндік қарастырылған. Осы ретте құрылыс кезінде балғындардың сапалы білім алуы назардан тыс қалмауы тиіс, деді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары. Ғали Нәжімеденұлы сөйлестік, ақша табылады, қолдауға тырысамыз. Әрине, балалардың мектептері ол ең маңызды мәселенің бірі. Халыққа не керек? Ауласы таза болсын, жарық болсын, қауіпсіздік болсын. Балдардың ата-аналары бәрін түсініп отыр, бір жарым жылдай күтеміз дейді. Басқа мектептерге орналастыру мектеп салынатын болса күтеміз дейді. Білім сапасы түсіп қалмасын енді. Жоқ. Ол басқа қай мектептер бар? Қанша балалар оқиды? Бұл жерде 8-ші мектепте орын бар, бастауыш сыныптарды. Алыс па мына жақтан? Осы аймақта. Осы аймақта. Все адамдар мына жерде жақын жерде тұратын не ғой? Осы аймақтың ауылдарын, ата-аналардың барлығы сол өздерінің сұраулары бойынша біз көшіріп жатырмыз. Ну, партия тарапынан соны бақылауды күшейту керек. Ауыл орынбасары осында депутаттармен коллегиямен сайладық. Филиал басшысы ретінде бақылауда болады. Бақылауда болады. Ақшаны дұрыстап үнемдеп, ең қажетті мәселеге жұмсау керек. Алдағы үш жылда мектеп маңындағы апатта деп танылған жеті үй сүріліп, олардың орнына жаңа 9 қабатты баспаналар салынбақ. Нәтижесінде барлығы 90 отбасы жаңа қонысқа көшеді. Қазірдің өзінде екі тұрғынжайдың құрылысы басталып кеткен. Мамыр айының 4-ші жұлдызында көшеде катламан қазып бастап кеттік. Бүгінгі күні өзіңіз көріп тұрғандай 45 пәтерлік үйдің каркасы көтеріліп тұр. Енді алла осы тамыз айының аяғында 45 пәтерлік үйді бітіріп, тұрғындарды көшіруге дайын боламыз. Содан кейін қазан айының 10-15-теріне таман мына қасындағы 90 пәтерлік дейді. Екі үйде жаңағы чистовой отделкімен тек қана тұрғындар деген өзінің жаңағы жиһазымен кіреді. Біз қолдарына тек қана кілтті береміз болды. Облыс әкімі мен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары апатты үй тұрғындарымен кездесті. Көшіру барысында туындайтын түрлі мәселелерге қатысты сұрақтарына жауап қатты. Көпшіліктің күпті көңілін сейілтті. Сізден сұрауға бола ма? Сосын бізде екі бөлмелі, мысалы 48 квадрат метр, анда 60 метр доплата жаса деп жүрмей ме? Жоқ, доплата болмайды. Құрылыстың да барысын қарап қоямыз, анда сонда келіп тұрамыз. Осы біздерге көрсетеді, ішінің қандай әдемі екенін бәрін өзіміз қарап отырмыз, бізге ұнайды. Біздер амандық болса осы жаңа үйге қоныс аударамыз. Балаларымыз өте қуанышты, іші өте кең, бізге ұнайды, бәрі жақсы. Көп-көп рахмет айтамыз осы басшыларға, осы екі этажды кішкентай үйден бізді деген осындай жақсы жарық, кең бөлме шығарып атқанға. Сондай-ақ жүздесу барысында тұрмысы төмен отбасылардың несиесін жабу, көпбалалы отбасыларды баспанамен қамтуға қатысты мәселелер де көтерілді. Мен көпбалалы анамын, қазір декретте отырмын, 5 балам бар. Жолдасым жаңағы тұрғын үй жинақ банкіне жұмысқа кірді осы жақында, өзім айысып алып отырмын. Енді үлкен рахмет айтамын мемлекеттің сондай көпбалалы аналарға көмектесіп жатқанына. Тағы да соны қолға алып, көмектесіп осы үй жағын жаңа тезірек берсе дейміз. Мен өзім декретте отырмын. Шыққан квартирларды беру мүмкіншілік бар. Уақыт отбасы аясында 10%. Кезекте қанша тұр осында көпбалалы аналар? Көпбалалы аналар жалпы кезекте қанша адам? Кезекте 19 000. Әлеуметтік жағдайы төмен азамат 19 500 адам тұр. 19 000. Жылына қанша саласыз? Жылына біз Қазақстанда 2000 пәтер салып жатырмыз. Әртүрлі бағдарламалар бойынша. 2016 жылдан бері Орал қаласы бойынша аталған салаға 22 миллиард теңге жеке инвестиция тартылған. Нәтижесінде апатты жағдайда 41 үйдің 18-і сүрілген. Жаңадан 4 үй бой түзесе, тағы 8-інің құрылысы жүруде. Алдағы 10 жылда тозығы жеткен 200 үйді де жаңарту жоспарланып отыр. Рауан Дәлей, Рүстем Ишчанов, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.